Жалпы мен айтар едім, мына қазіргі ата-анасына ренжулі бала-шағаға айтар едім. Шындап келген кезде не ақың бар? Дүниеге келтірер кезінде еркектер енді ол түсінбейді ғой ол нәрсені. Еркектер жа сыртта не болды ау деп күтіп тұрады ғой олар. Болған кезінде айта сал мені деп ше. Әйелдер, аналар, дүниеге бала келтіретін кезде не дейді? Мен өлсем өліп қалайын, бала аман туылсын деп ше, өлуге разы болады. Шынымен де. Ата ана өзі көрмеген әлі, ол кім туады ішінен, ол сау ма, басқа ма, ол екінші сұрақ ол. Мен өлсем өліп қалайын, осы бала аман туылсыншы деп ше, мейірімді мейірім. Өлімге разы болады, өлуге разы болады, сол бала аман туылу үшін. Болды ғой. Мына перзенттерге айтар едім да, анаң сені әлі дүниеге келмей жатқан кезінде сен үшін өлімге бас тіккен адам қандай ақың бар сенің әлі? Ол мейлі жақсы шығар, жаман шығар, ол сен талқылайтын нәрсе емес ол. Ол намаз оқитындар, оқымайтындар, сен жауап бермейсің ол үшін. Ол өз жауап береді. Сен перзентің үшін жауап бересің. Ата аналар перзент үшін жауап береді, осыны білсін. Бірақ бала шағаларға айтып отырмын, сен ата анаң үшін жауап бермейсің. Жауап бересің. Қызмет қылдың ба, қылған жоқсың ба? Ешкім ата анаңа дінді үйреттің ба, үйретпедің ба деп, ата анаңа дұрыс тәрбие бердің ба, бермедің ба деп сұрамайды. Бала шағаңнан сұраласың. Ата анаңа қызмет қылдың ба, қылмадың ба деп сұраласың. Құранда Алла Тағала Құрани Кәрімде не дейді? Ата аналарыңа жақсылық қылыңдар дейді. Аллаға бойұсыныңдар, ата аналарыңа жақсылық қылыңдар дейді. Және не дейді? Айтыңдар дейді. Мені кішкентайымда тәрбиелеп, мейірімді көрсеткен ата анама мейірім көрсетші деп айтыңдар деп. Ата анаға жақсылық жасау деген нәрсені айтып келеді. Бірақ ата анаға келген кезінде балаға 2 жыл емізу жайлы айтылады. Бірақ балаға мейірімді болыңдар, баланы жаңағы балаға дұрыстап қараңдар деген нәрселер келмейді аяттарда. Неге? Өйткені Алла Тағала біледі, ата ананың әсіресе балаға онсыз да мейірімді екенін біледі. Ол тастап кетпейді. Сол үшін балдарға айтады, ата анаңа жақсылық жаса дейді.